Касяның кешкі сессиясының қорытындысы бойынша доллар бағамы 279 тенге 48 тиынға тең болды. Сауда сатыққа валюта нарығының 9 мүшесі қатысты. Бірінші сауда 273-5 тенгемен жасалды. Жоғарғы шегі 279-5 тенгеге жетті. Естеріңізге сала кетейік, кеше ұлттық банк тенге бағамын тұрақтандыру үшін 274 миллион долларға валюталық интервенция жүргізген еді. Осыдан кейін тенге біршама нығайған болатын.